Ендеше, қымбат көрермендер, біз бағдарламамызды одан әрмен жалғастырамыз. Қаншама сұлулардың, бекештердің, жеңгелердің таппай іздеп, кезекте сабылсып, кезекте тұрып жүрген арулары біздің студиямызда. Ендеше, 222-333 номеріне хабарласу арқылы бұл кісілерге тапсырыс беруге де болады. Әрине, біздің студияда қонақта Айнұр және Эльвира. Апалы сіңілі қыздар Кенжеғалиевалар. Кенжеғалиевалар, дұрыс пайымдаймын. Ага. Қыздар, қыздарды менің ойымша тек көгілдір экранның ар жағынан танып отырған да шығар. Өйткені татуаж салонының иелері. Иә. Күйеулеріне, жолдастарына дейсің ба? Осыларға дейсің. Менің осындай әдемі болып жүргенімнің бір себебі осы жандар деп па? Көңіл күй қалай? Жақсы, өте күшті. Енді қыздарды әдемі болып, әдемілік сыйлап жүрген адамдарда қалай көңілге қандай болуы мүмкін? Ерте бүгін, осындай ерте бүгін тұрып тұрмыз. Шыны керек. Ал күнде нешінде тұратын едіңіздер ұйықтан? 8:30-да. 8:30? Ал бүгін нешінде тұрдыңыздар? Бүгін эфирға келетін болғасын дайындалып. 6:30-да. Ертерек кешіп қалмайды деп. Тікелей эфир болады деп. Тамаша. Жалпы, ең бірінші сұрақты сізден бастасақ, Айнұр. Жалпы, Айнұрдың есімі осы ақтөбеліктерге 10 шақты жылдай таныс, өйткені ең бірінші біздің қаламыздағы татуаж шеберлерінің бірі болып келесіз. Жалпы, осы кәсіпке қалай келдіңіз? Бұл идея қайдан пайда болды 10 жыл бұрын? 2004 жылы мен мектеп бітірдім. Сосын сол жылдар кішкене ақша жолымен қиындау болды да, мен сырттай, мына заң мамандығы бойынша сырттай бөлімге оқуға түстім. Енді сырттай оқу бөліміне түскесін енді өзімді бір нәрсемен жұмыс жасау керекпін ғой. Сосын манағы тырнақ әрлеу дейді ғой, тырнақ шебері болып оқып 2004 жылы мен осы сұлулық саласында өз жұмысымды бастадым. Манағы Жұбановтар көшесінде Лотос деген шаштараз бар, әлі күнге дейін қасына өткен кезде есіне түсіп қояды. Сонда жұмыс жасадым. 101-ші атқыштар бригадасында манағы не идеал деген салон красоты дейді, әсемдік сұлулық салоны. Сонда жұмыс жасадым екі жерде. Бір күні манағы жұмыста клиент болмай отырып, теледидар қарап отырсам, жарнама өтіп жатыр. Манағы Алия Молдағұлова көшесінде Афродита деген салонға тырнақ шебері керек деп. Содан мен ойладым, енді сол кездегі манағы салыстырсақ, Афродита деген салонның өте жоғары беделі. Мен сол салонға барып, манағы ол кезде хозяйка деп айтатын еді, қазір директор, руководитель деп айтады. Манағы жұмысқа бардым, жұмысқа алды мен ол кісі. Ол жылдары манағы тырнаққа қазіргідей әдемілеп сурет салу, тас қою деген болмайтын. Бояп береді, бәрі бояп береді, жібереді. А мен өзімнің манағы сурет саласында оқыған. Мектеп кезінде? Мектеп кезінде мана Сазда да оқыдым. Сөйлене папамыз художник, айттерейін. Бұл, яғни, қаннан берілген? Деп ойлаймыз. Әлгінде папамыз жұмыс жасайды осы салады. Қаға бетке сөйлет салады. Сөйтіп бір күні манағы директоріміздің қолына сөйлет салы отырған кезде директорім маған айтатты, Айнұр, мен сені татуажға оқытамыз. Сол күн әлі есімде, мен айтам, жоқ, керек емес, мен тырнақ. Тырнақта маған жетіп атыр, ұны айт, енді оқуы қымбат қо, аңында бізді манағы неге отырғызады? Контракт. Контракт, договор дейді ол, да? Отырғызады, содан қорққам мен, енді ол кездегі ақша мен көп ақша ол. Ол кісі қоймат жоқ, Айнұр, енді соған дейін бар оқымасаң, жұмыс жасамайсын дегенге дейін, енді өйтіп айтпатты, жұмыс жасамайсын деп, соған жеткізді. Содан оқытып ол кісі мені, мен екі жылдай сол кісіге жұмыс жасап, енді әр адам өмір сүргісі келеді, екі жыл манағы контрактымыз біткеннен кейін, мен өзім бөлік кеттім. Сөйтіп осы салаға келдім. Жалпы мен байқадым, Айнұрдың бүге-шігесіне дейін, көшесіне дейін, жатта болған, өйткені бұл сіз үшін бір үлкен өмірім бастау. Менің 2004 жылы бастаған әр қадамым өз есімде. Жалпы, Эльвира, сіз еркін келдіңіз бе? Осы салаға әлде Айнұрдың күштеуімен келдіңіз бе? Ал сіз бастаңыз. Осындай жерде деп.
Айнур үйге келіп маған, Эльвира отыр деп. Айнур апамның осы салада жүрген көріп жүрдім, істеп жүрген басында бізді білмедік, не екен, қалай басталғанын деген сияқты. Сосын уақыт өте келе жайлап көрдім, білдім. 2007 жылы Айнур үйге жұмыс жасауға бастады. Үйде клиенттарды қабылдай бастады, сөйтіп, оның жайлап қарап деген сияқты көріп, және 2010 жылдарда Айнур маған өзінің қолдауымен, айтуымен... Қоймай. Я қоймай. Бастап көршеш, қара шеш. Әр адам бір істі бастау үшін қарау керек қолынан. Өзінің кімі бұл салаға келсе ма, келіспей ма деген сияқты. Сөйтіп қолдауымен бастадым. Содан кейін көрдім, клиенттарының мәз болып, қуанып, қайта жайлап келе бастап. Лера музыка маман. Мен сұрайын деп жолдыр едім, мұна жағымызда заңгер отыр. Сіз жалпы қандай мамандық тастап кеттіңіз? 5 жыл бойы музыкальный школа дейді ғой, Есет Батырда, соны бітірдім. Музыкальный Ахмет Жұбанов атындағы колледжді бітірдім. Өкінбейсіз ба? Менде сұрақ. Өкінбейсіз ба? Жоқ. Бұл менің бастысыме айналды өмірімнің. Мен манағы сол салонның директорын осы жақында самолеттан ұшып келе жатып көріп қалдым. Сол күсін тұқтатып, рахметімді айтайын деп, айтып едім, кенже хабарласыңызшы, мәселе сөйлесейін деп. Ол кісі біздің өміріміздің өзгеруіне, менің өмірім өзгеруіне үлесін қосты. Мен ол кісіге мың да бір алғыс. Енді сіздер жалпы есеп-қисап жүргізесіздер ме? Осы күнге дейін қанша қыз келіншектерге осындай өздеріңіздің қызметтеріңізбен көмектестіңіз? Біз бір күні Эльвира екеуміз отырып есептеп көреміз бе деп ойлап едік. Мүмкін емес. Шетін шығару мүмкін емес. Жалпы бір күнде қанша клиент қабылдайсыздар? Өте қызықты сұрақ қойдыңыз. Бүкіл клиенттеріміздің күнде сұрайтын сұрағы қанша табады екен деген мақсатта. Енді 7, 6, 8 қандай процедура жасауына байланысты. Бір адамға 50 минут кетеді, бір адамға 1 сағат кетеді, 1 жарым сағат кетеді. Кем дегенде 5-6 адам. Біз қанша табатындарыңызды абайлап тұрш, 5,5 мың евро тұрады екен бұл. Абайлашы, осының өзінің түсінігі болады жалпы, сіздерді қанша ақша табатындарыңызды. 5,5 мың евроға күнде 10,000 5,000 теңге табатын адам ондай құрал жабдықтар сатып алмайды. Нұрсұлтан, сен мені өмір бақи жаттап қалу үшін мен татуировка салып беремін. Жоқ, асыл, сен онсыз да менің жүрегімдесің қажет етесің. Мұнан да саған салсақ. Жоқ. Профессионал мамандардың қолынан жасатсақ. Мүмкін, бәлкім мен бір күні осыған келермін. Жалпы бұрын теледидардан кинолардан... 8-ші адам болып бір күнде. Кинолардан көреміз ғой, қат үстерінде сурет салып алған. Жоқ, біз үстіге сурет салмаймыз. Біз тек қана бетпен жұмыс жасаймыз. Қас, көз, ерін. Жалпы жұмыс жасайтын техникаларыңыз, өйткені қазіргі кезде кейбір қыздардың айту бойынша, жалпы мен жарты жыл ғана бұрын боядым, краскасы кетіп жатыр деген уәждерді көп естеймін мен. Ол мүмкін қолданатын краскаға байланысты, бояуға байланысты, қолданатын аппаратқа байланысты шығар. Осы өзіңіздің жұмыс жасайтын құралдарыңыз туралы бізге бір ақпарат беріп кетсеңіздер. Енді манағы бұрынғы кездері, ана осыдан көкшілік краска болды ғой есіңізде. Есімде. 2004-ші, 2005, 2006, 2007-те манағы инелер үшкір болып келетінді, қожының екінші слой дермиске салатын. Қазір инелердің басы оқ тәрізді болып келетті, жұмсақ. Жайлап қожының ең беткі бетіне ғана салады. Сондықтан ол ұзақ тұрмайды, бірақ әдемі тұрады. Бізде қыз келіншектер келетті айтады, маған әдемі керек дейді, өзімдікі сияқты, я ұзақ олай болмайды. Әдемі, ну қа? Әдемі болса, ол ұзақ тұралмайды. Ал егер манағы баядағы методика татуировка құсатып жасатса, ол артынан көбейреді. Бізді оны удалять етіп, өшіріп, қайтадан оны жасау керек болады. Оның үстіне қазіргі мысалға жасап атқан краскілеріміз, мына мысалға аппараттармен ол жатпайды. Ол үшін... Ескі құралдарды қолдану. Ескі құралдармен, ескі краскілерімен кейбірде болады, сұрайды десе. Ұзаққа тұршын үші, істеңізші деп. Оны істесек тен... Сол кейін өкініп келді. Ал татуажды өшірту деген ол оңай шаруа емес. Жасау оңай, алу қиын. Үйлену оңай... Өздеріңіз татуаж жасаттыңыздар ма? Қашан жасаттыңыздар? Мен ең бірінші, мен де қазір қасымда жоқ,
өзімнің қасым жақсы деп ойлаймын. Маған күнде келген адамдар сұрайды, неге сіз өзіңіз жасамайсыз деп. Мен айтам, енді өзімнің қасым жақсы. Мен негізі мана адамның табиғи сұлу болғанына қолдаймын. Табиғи сұлу болғанын. Но енді кейбір адамдарға Құдай қас бермеген де. Көзіміз сызылған, ерніміз сызылған, қас бермеген. Сондықтан жайлап, барымен, бабымен артық қылмай дейсіз. Yeah, ал мен ойлағам, мен Айнұр ханым барлығына татуаж жасап бәрін сұлу қылып жібереді, маған кім жасайды? Эльвира, сен бізге жұмыс қайтарып, бізбен бірге маған жасайсың деген сияқты. Жоқ, сол басында бастап жасадық қой бәрін. Қасты да жасадық. Көрдік дейсіз. Бәрін көрдік. Енді өзімнің қасымды керек емес деп ойлаймын. Мен жасаттым бәрін деймін ба? Апам жасап берді. Тамаша. Жалпы жаңа құралдарға оралсақ, бұларды қайдан аласыздар? Бояулар, бұл немен ерекшеленетін бояулар? Өйткені мен краска аппарат жөнінде түсіндіріп жіберейін. Эльвира, мына қазір лазерсіз алатын түрі шығып жатыр. Біз мынаға сіз ұстап отқан, мына айтып отқан 5,500 евроның машинкасы long timeliner деп аталады. Индукционный машинка болып есептеледі. Бұл машинка өте жұмсақ, микропигментирование дейді, өте жұмсақ салат красканы кожаға. Бұнымен біз ерін жасаймыз. Себебі ерінді өте әдемі бітіреді. Ал енді суретке түсу үшін бе? Иә, кетіп. Ал енді мына Пюбо деген машинкаға келсек, қараңызға болады. Бұл машинка Пюбо. Бұл машинкаға келетін болсақ, бұл машинкада арзан емес, 4000 ақш доллары болады. Қазіргі курспенде 1 миллионнан асады енді. Бұл машинкамен біз қас жасаймыз. Бұның инесі, мына long timeliner-дің инесіне қарағанда сәл үшкірлеу. Анау оқ тәрізді болып келсе, мынау сәл үшкірлеу болып келеді. Ерін қас. Қас. Енді бұл машинкалардың инелері негізі жұмсақ болып есептеледі. Ал көзге келген кезде адамдар көзді манағы айқын қатты көрініп тұрғанын қалайды да, ол кезде бізге көмекке мына машинка. Бұл қанша тұрады? Бұл машинка қымбат емес, 60,000 теңге тұрады, бірақ бұл машинка инесі үшкірлеу болып келеді да, көзді манағы көздің сызығын нақты салады. Дұрыс салады. Яғни бұл процедура мына екі процедураға қарағанда сәл кішкене ауыратын шығар, иә? Жоқ, ауырмайды. Қазір оның манағы анестезиясы дейді ғой, манағы қасқа қарағанда қаттырақ болып келеді. Және уақыт өте келе баяғы мысалы анестезияларды қолданғанда шындап та кішкене ауыратын еді, әсерлі сиет деген сияқты. Қазір жоқ, қазір даже біздің клиенттарымыз жасатып жұмыстарына, үйлеріне тым жақсы болып кете береді. Ешқандай қауіпі, ештеңесі жоқ. Да қатты ісіп, мысалға көз тамырлары кішкене жарылып деген сияқты, онда ештеңе жоқ. Істеп жүре береді. Жалпы біздің уақытымыз шектеулі дегенмен өздеріңізге қарай, әдемілікке, сұлулыққа қаншалықты уақыт бөлесіз? Және мысалы сіздердің ойыңызша қыздар айына қанша сома ақшаны жұмсау керек әдемі болу үшін? Енді ол кішкене қиын сұрақ шығар да, әр адам өзіне қанша ақша жұмсау керек. Дегенмен орташа маникюр бар, иә, педикюр дейді. Педикюрымыз бар. Шаш бар. Шаш бар. Бірақ енді шашты ай сайын бояйды деп ойламаймын. Мен өзім шашымды 3-4 айда бір бояймын шыны керек. Енді может басқа қысқа шаш болып жатса кішкене шығыны аздау болады дейсіз. Иә, шығын аздау деймін ба, ұзын шашты. 10,000-нан жоғары деп айтып жіберейін ба? Енді 10-15,000 кетеді шығар, аз дегенде. Аз дегенде ол. Аз дегенде. Енді аз ер азаматтарды қуантып қойдыңыздар. Әр адамның қалтасына байланысты ғой, да? Мен аз деп сөйтіп. Енді тек мысалға шаштың өзін манағы әдемілеп тіке тұру үшін манағы 20,000-нан жоғары керек. Бұл просто әр адамның өзінің қалтасына қарай. Аз дегенде 10-15 енді керек шығар деп ойлаймыз. Түсінікті. Ендеше көп-көп рахмет, еңбектеріңізге береке тілейміз. Сіздерге ризашылығын білдіретін қыз келіншектер көп болсын, жігіттер де болсын. Сіздерге де рахмет. Менің ойымша бұл сұлу қыздар бізге әлі де студияға қонаққа келетін сияқты, өйткені сізден бір әдемі энергетика бар. Адамды бауырайтын. Сондықтан сізде менің ойымша жалпы сізге келетін қыздар да көп шығар. Осындай сіздің бауырмал ретінде қарсы алып өзіңіздің бір ұсыныстарыңызды білдіргенде менің ойымша ешкім қарсы тұра алмайтын сияқты. Ендеше қымбатты көрермен, біздер жарнамаға кезек береміз. Сәлден соң біз бағдарламамыздың келесі бөлімінде кездесетін боламыз. Алыстамаңыздар.